Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бүгін біз Filmora бағдарламасының екінші сабағына шолу жасаймыз. Бұл өткен сабақта бүкіл бөлімдермен таныстырып өткенмін қысқаша. Енді бүгін біз бір бейнеге сәл қысқаша монтаж жасап көреміз. Filmora ашылып тұр. Мына кезден де алуға импорттан бірден папкадан кіріп, болмаса мына сырнут етіп бір видеоны дайын тұрған видеоңызды алып жасайсыз. Мысалы, мен бір домбыра ойнап отқан видеом бар екен. Болмаса мына өзі. Ну, бір екі видео алайық, мына видеоны аламыз да. Да, лақтырамыз. Бірден осында лақтыруға болады. Болмаса мына өзге лақтырып аласыздар бүкіл видеоны. Сосын асықпай мында дорожкаға салуға. Асықпай бір-бірден. Так. Екінші видео. Ну, жаттығу залында жүрген видеоны алысылай. Мына өзі қоя салайын оны. Сосын оны кейін қоямыз. Мен бір видео бар екен. Домбыра ойнап отқан видеом бұл мен. Енді қазір біз бұл видеоны барынша әрлеп көреміз. Бірінші, осы видеоның өзіне екі рет былай бассамыз мышканы сол жағымен. Сол кезде бізде мынандай бірнеше жазулар шығады, яғни вкладкалар дейді ғой. Спектра. Оның ең маңыздысы мына стабилизация деген бар. Егер сіздің видеоңыз телефоныңызда бір қозғалған болса, мына стабилизация бассаңыз, видеоңыз кішкене қозғалмайтын болып шығады. Бірақ менің де ондай емес, мен телефоным жақсы стабилизация бар өзінде, сондықтан мен оны мынаны қоспаймын. Кейін мында авто улучшение бар. Бұны бассаңыз, мына түсі кішкене әдемі болып өз өзгереді. Яғни бұны алсаңыз осылай болады. Қоссаңыз мен сәл кішкене ғана сәл бір түс береді әдемі. Окей. Ой, окей деп қом. Әрі қарай, ау деген бар. Ау деген бұның мысалы өзінің дауысы. Сіз салған видеоңыздың дауысын мына арқылы үлкейтіп, азайтып, болмаса бір жерінде нарастание қылып, біткенде затухание қылып істеуге болады. Яғни басталғанда ақырын басталады, біткенде де ақырын бітеді. Және высота тона деген бар, яғни дауысыңызды жіңішке қылдырасыз ба, болмаса жуан қылдырасыз ба, сол бар. Оның үстінде мында өзінің параметрлері бар, мына настройкалар. Эквалайзер. Дауысыңызды өзіңізге қарай қай классикалық данс қойуға болады, өзіңізге қарай ыңғайластырып қоясыз. Сосын удалить фоновый шум деген бар. Бұны қажет емес шыны керек. Мен өзі қойып көргем, қойсаң кішкене дауыс өзгеріп кетеді екен. Сондықтан да оны қойып қажет жоқ. Әрі қарай, мына видеоның өзіне мышканың оң жағын бассаңыз, мына өзде отделить аудио деген бар. Соны бассаңыз, мына дауыс вокалы астындағы дыбысы өзі ішіке өзі жүріп кетеді. Яғни онымен жеке өзіңіз бірдеңе істей беруге болады. Болмаса мүлдем алып тастайсыз. Сосын осының оң жағынан бассаңыз, мына кезде скорость и длительность бар. Видеоңызды тез қылдырсаңыз, болмаса асықпа етіп жүргізесіз. Бұны өткен сабақта айтқан болатын, бұны сол. Кейін біз мынаған келдік, мына аудионың жеке шықтым жақта. Енді цвет деген бар, цветті таңдасаңыз, бұл кезде өзінің автоцвет деген қойылып тұр. Ең астында мұны өзі лут деген бар. Бұл анау мықты бағдарламар ғой, After Effects, болмаса Adobe Premiere Pro деген, соларда бар осындай лут деген. Мұнда да соны қолдануға болады. Міне менде луттарым бар өзінің дайын, өзінің цветін өзгертеді көрдіңіз бе? Түс бояу дейді ғой, қазақша қалай айтатын. Міне. Игорь Престоловтың кинодағының луты тұр екен. Бэтмен дейді міне. Солай ауыстыра беруге болады. Болмаса загрузить деп өзіңіздің компьютеріңізде бір жерде лут болса, соны орнатуға болады. Өте ыңғайлы, керемет. Жеке мен қатты оны қолдана алмаймын. Ну, бірақ анда санда кейбірде қолдана алады. Сосын анимация бар. Егер сіздің видеоңыз мысалы бір видеоңыздың бір жақтан ұшып келгенін қаласаңыз, әдемі болып, онда оған әрине анимация жасайсыз. Болмаса міне осы қосап жасауға болады. Мына жақтан атып шығады, қайтадан жаққа кетіп қалады. Көбінесе анимация менің картинкаларға қолданамын енді, мына видеоларға қажет емес деп ойлаймын енді. Бітті. Енді біз бұған цветіне бәріне жасадық. Енді келесі бізге бұларды бір кесіп
переход жасап көрейік. Мысалы, мына 5 секунд жүксейін, 5 секунд, ол мені 5, ровно 5 секунд болды. Осы жерден мына қайшының сүреті тұрады, соны басып қоламыз. Сол жерде кесіледі. Сосын тағы да 5 секунд жүрейік. Тағы кесейік. Осы 5-5 секундтан кесіп отырайық. Тағы да. Так. Тағы да. Және тағы да. Сосын тағы да. Осы жерде төлейм. Енді мыналардың арасына бізге переход керек. Әдемі переход. Жай переход емес. Әдемі переход. Өткен жолы айтқан, мен видеоның өзіне тағдасына қоятын аудио бар. Бірақ бізге аудио қажет емес. Қазір біз өзіміздің домбырамызды ойнап отқан дыбыс бар, сондықтан ештеңе қоймаймын. А егер сізде құр картинка болатын болса, құр видео, дауыс жоғында, әрине осының ішінде выбор көп, бірнеше музыка. Болмаса мен құсап өткендегідей отдельный папка ашып қойып, моя музыка деген. Соның ішінде өзіңіздің музыкаңызды салып қоясыз. Текст бар. Өзіңізге избранныйға бір текст белгілеп қоясыз. Әдемілеп мен әрдем қолданатын текстермін, сондықтан да осы екеуін қойып қойдым. Мына өзі 1500 тұр. Мен өткен жолы айтқан болатын, жаңа дополнительный тағы да не қосымша тағы да плагиндер жүктеп аласыз. Сол плагиннің арқасы осылай көп болып тұр. Әйтпесе өзінде мынандай көп емес. Мына текстердің бірнеше түрі бар. Жақсы, біз переходқа келейік. Міне. Переход. Переходтың түр түрі бар. Біздің переходымыз өзі музыкаға қатысты болғандықтан, избранның ішіне қойыппын уже. Бірнеше түрін қойыппын міне. Сондықтан да біз оны былай сүйлеп әкелеміз де мына өзі қоямыз. Сонда тыңдап көрейік қазір дыбысты видеоны қалай шығады екен. Ой, дұрыс естисің. Әне, осылай болады. Яғни әрбір видеода бірнеше видеоңыз болса, переходтарды ауыстырып отырасыз. Мұнда өте ыңғайлы. Және телефонда жоқ күшті-күшті переходтар бар. Кейбір телефонның бағдарламасынан табылмайды сондай переходтарды. Мұнда бәрі жақсы жасалған, ыңғайлы деп. Тағы да екінші кадрға қойып тыңдап көрейік қазір. Киноның несі екен. Кейін. Енді мына видеоға біз жаңа переход қойып біткеннен кейін бізге егер қажет етсе эффект қоюға болады. Мында эффект деген бір жарық жылқы өткен кейбір видеоларды көретерсіз, не бір эффекттер болады ғой, жалтыраған бір дегелер. Бірақ қажет, бұл видео қажет етпейді, сондықтан мен қоймаймын. Одан кейін элементтік бар, элемент өткен айтқам жаңағы кейбір қоятын заттар, подписация, ана мынау деген сияқты жазуларды қойып отыр. Болмаса эмоциялар, күліп атқан бірде міне осындай эмоциялар бар міне. Мына ішінде міне қарайсыз иконка сети дейді міне. Подписка на колонна, мына өткенде айтқандай міне. Мысалы мына кезде дайын тұр, мен оны аламын да былай қолмен сүйреп осы жерге бүйтіп қоя саламын. Сонда бейне басталғаннан ана жаңағы атып шығады міне. Міне бірден атып шықты. Ешқандай хромакей, гринскрин, ешкізден жүктемейсіз YouTube-тан. Сізде мына бағдарламаның ішінде бәрі дайын арнап жасалып берген. Бірнеше түрі бар міне. Құрлай қой деген бар міне. Тіркел дегені бар. Және мына Instagram-ға арналғанда нұсқасы бар екен. Болды міне, бүгінгі шағын ғана, келесі бағдарламаларды мен толығымен сплит экран сол жайлы түсіндіретін болам. Сплит экран деген не нәрсе екен, онымен қандай-қандай фишкалар бар, не жасауға болады. Сол жайлы көрсетемін және өзімді бір-екі видеосын практикада көрсетіп, өзімді сол моментте экспорт жасап шығамын. Енді дайын видео, дайын болған видеоңызды жаңа экспорт демекші, экспортқа істейсіз. Экспорт деген мен тұр жазу. Яғни дайын болған видеоңызды шығарасыз. Экспортты басасыз, мына өзен 1920-1080 таңдайсыз. Мына өзі атыңыз жазасыз видеоның, мына өзі сақтайтын жеріңізді істейсіз. Рабочий стол ма? Рабочий столға болды. Сосын бітті, экспортты басасыз, болды, видеоңыз кетеді. Болды, бүгінгі сабақ осы, шағын болды. Келесі батарда тағы да өте қызықты болады.
Сплит экран болады, одан кейін сабақты анимацияны үйретем. Жалпы көбісі қазір популярны болу жүрген анимация қой. Сол, әрі қарай видеолар өте қызықты болады, сондықтан да каналымызға тіркеліп, қоңырау шалып қойыңыз. Келесі кездескенше.